Солтүстік қазақстандықтардың 81% интернетке әлеуметтік желілерде отыру үшін кіреді. Бүгінде ғылым мен технология қарыштап дамып жатқан заман. Барлық елдер қағаз басылықтан арылып маңызды құжаттарды. Мәліметтерді бұрынғыдай шкаф сөрелерінде емес, компьютерлерінде сақтайды. Мысалы, қазір түрлі мемлекеттік не болмаса жеке кәсіпорындардың жұмыс орнына бас сұқсақ, әр кабинетте бір емес бірнеше компьютерден тұрғанын байқауға болады. Осы ретте облыстық статистика департаменті бөліскен мәліметке кезек берейік. Орташа алғанда өңірдегі бір кәсіпорынға немесе ұйымға 9 компьютерден келеді екен. Оның 7-і міндетті түрде интернет желісіне қосылған. Өңірде соңғы 5 жыл ішінде интернет желісі арқылы алынған тауарлар мен қызмет көрсетудің жалпы көлемі 2,8 есеге өсіпті. Мемлекеттік органдармен байланысу үшін интернет қолданатын мемлекеттік басқару кәсіпорындары мен ұйымдардың үлес салмағы 97,3% құрады. Ақпараттық-коммуникациялық технологияларға жұмсалған жалпы шығын 5 жыл ішінде 43,3% артып, 2021 жылы 3,5 миллиард теңгені құрады. Соңғы 5 жылда ақпараттық-коммуникациялық технологиялар секторы ұйымдарының негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемі 24,1 миллиард теңгені құрады, 2016 жылға өсу қарқыны 1,9 есе. 2021 жылдың қорытындысына сәйкес солтүстік қазақстандықтардың 89,7% интернетпен толыққанды қамтамасыз етілген. 5 жыл бұрын бұл көрсеткіш 80%-ға да жетпепті. Ғаламторды пайдаланудың негізгі мақсаты ақпарат орналастыру немесе хабарлармен шапшан алмасу 88,7%, әлеуметтік желілерге қатысу 81,3%, фильмдерді, музыканы жүктеу, бейне көру, музыка тыңдау, ойындар 76,1%, тауарлар мен қызметтер туралы ақпарат алу 38,5%, электрондық поштаны жөнелту және алу 31,3%, денсаулық сақтау мен немесе денсаулық сақтау саласындағы қызметтермен байланысты ақпарат іздеу 27,6%, чат, блог, жаңалықтарға қол жетімділік 22,9% болып табылды. Статистик мамандардың айтуынша, солтүстік қазақстандықтардың 90,7% кемінде күніне бір рет интернет желісін пайдаланады. Дана Сәлімқызы, МТРК.